Е, қатты шаршап қаппын ғой. Кеше автосалон саламын деп қатты шаршап қаппын ғой. Сағат неше болды екен? Ема, сағат 10 болып кеткен ба, не? Мә, автосалонды ашуды ұмытып кеттім ғой, ё-моё. Тез тез заттарымды барып автосалонға барайын мен. Мына жақта бәрі түгел ма? Оранж бар. Все, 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 ё-моё. Сағат 10 болып кетіпті ғой. Ей, мен есігім қайда? Есік қайда ана жақтағы? Автосалон тез тез барып ашу керек, әйтпесе күтіп жатқан шығар мені дейтін ана жақта дейтін. Без обид, без обид, без обид. Мына жақта дейтін егіндерім ашып кеттім. Ренжімеңдер енді. Мына жақта автосалон. О, мін жүр ғой. Ей, чё там? Чё там? Не іздедің, ей? Бірдеңке ұрлап жүрген жоқсың ба? Алло, житель, мен саған айтып тұрмын. Житель. Е, мынау автосалоның мықты екен, е. Конечно, мықты, конечно, міне. Мынандай автосалон ашқан болатынмын, короче, достар. Хей, йо, бәріңе сәлем, достар, сіздермен Зело, короче, дейтін. Бүгін біздер мынандай автосалонда жұмыс жасайтын боламыз. Осындай автосалон ашқан болатынмын, міне. Мына жақта керемет машиналар, мынандай мотоцикл, анау мынау, Ламборгини деген заттар, Бугатти, ема. Адам толып кетті ма деп ойлап едім, бірақ адам аз екен. Сағат қанша болды екен, е? Сағат әлі 7 екен ғой, ой, бәсе, 10 деп көрсетіп тұр ғой менікі. Батареям істемей қалды ау шамасы. Мына житель нағыз жүр, аңды жүр ма бір бәлені? Сен неғып жүрсің? Ей, чё там, неғып жүрсің? Е, просто да мықты екен, е, молодец, е, ё, еркек, молодец. Мына жақты көріп таң қалып жатырмын, е. Ауылда мұндай жоқ қой. Сен келіп мына ауылды мықты қылып тастадың ғой. Е, конечно. Бұл жақ деген енді бірінші құдайдың арқасы енді нақ. Короче, сол енді. Сен чё там, машина алуға желание бар ма? Ой, қайдағы, бізде ақша жетпейді ғой өмірі, білесің ғой. Сол бала шаға үйдеп жүреміз, машина алуға ақша жетпейді ше. Е, солай де. Онда кейін ақшаң жетсе келесің ғой, я, брат? Келем ғой, келем ғой. Мына жақтан заттар алып ал деп жатсың ба, не деп жатсың маған? Е, сол заттар алсай кішкене. Ой, әлі мен бизнес бастаған жоқпын ғой, білесің ғой, ана жақта дейтін. Бизнес деген әлі жүріп жатқан жоқ. Кеше ғана аштым, енді жүріп жатыр. Анау, ана жақта анау жүр. Короче, если бизнесім мықты болып кетсе, сенен заттар алып тұрамын ғой, брат. Ой, все, все, от души, давай онда, сәттілік тілеймін мен саған. Ой, от души онда, давай, давай, давай. Так, чё там, қарындас, не іздеп жүрсің? Е, мына жақта мен бір тиынымды жоғалтып едім, соны іздеп жүрмін, таба алмай жүрмін ше. А, тиын жоғалттың ба? Бәсе, мына жақты бүйтіп қарайсың, бүйтіп жүресің, ары бері жүрсің, мына не істеп жатыр деп қоямын. Жарайды, енді табуға тілектеспін. Давай, тап өзің. Бұяқ, бұяқта жоқ мен. Мен бұяқта дейтін кеше ғана ашқам, давай. Е, кәс. Уже онда жительдер келеді міне. Сағат уже 9 болып қапты, онда келеді ау деймін. Оға шейін бір мызғып алайыншы, ерте тұрып қойып едім ше. Барып ұйықтап алайын, ё-моё. Зейло, Зейло, е, тұрсайшы, ой, ей, тұр, е, жынды. Ойбай, ё-моё. Тұр, е. Мә, қанша болып кеткенсіңдер, е? Ема, сағат қанша болып кетті, жігіттер? Сағат қанша болып кетті өзі? Мә, 11 болып кетті ғой, е. Е, сен жындысың ба, 11-ге дейін ұйықтаған несі, мына жақтан ұрлап кетсе бәле ғой, мен тек қарап тұрдым. Е, мә, не қарап тұрдың ба сен? Мә, молодец, е. Чё там? Бірдеңке аласың ба мына жақтан дейтін? Бізде мынандай машиналар бар. Хиппио деген бар, короче. Соны ағың кеп тұр ма? Қайсысын аласың? Короче, ана арт жақта бір мощный Ламборгини тұр ғой. Кәні. Қайсысы енді? Қай цветін аласың? Анау оранжевый мощный екен, соны ағым кеп тұр ше. Бірақ не бар ма? Кредит бар ма, брат? Кредит? Так, бұл енді бізде 64 алмас тұрады екен. А, бұл Ламборгини емес еще дейтін. Бұл Бугатти 64 алмас тұрады. Қашып кеткен емес мынау. Короче, 64 алмас тұрады, брат, аласың ба? Кредит дейсің ба? Жарайды, кредитке берем ал. 12 алмазын ба? Қанша алмазын бересің? 32 алмазын қазір берсең, келесі жыл 32 алмазын бер онда. Давай ма? Давай, ей, от души, брат. Давай, алам онда сол машинаны. Аласың ба? О, молодец, еркек. Мә онда. Ой, от души, болды барып. Болды барып, ала берсең болады. Либо сыртқа шығарып берейін ба? Я, сыртқа шығарып берсей. Біз әлі права алған жоқпыз ғой, брат. Ой, қуады екенсің ғой сен, бірінші права алмадың ба? Ой. А, сіз не қалайсыз? Мына жақта бір мощный машина тұр ғой, мына қап-қара болып ше, соны алғым кеп тұр мен. Қап-қара? Қайсы, мынау ма? Мынау ма? Иә, иә, сол, сол, мощный екен. Бұл бізде кәз. Бұл 32 алмаз дейді, 32 алмаз. Аласыз ба? Маған қатты ұнады, соны алам мен, короче. Қазір онда анан машинасын шығарып бере салайын, окей ма? Окей, окей. Болды онда, болды онда. Так, уже біздің бизнес жақсы, жақсы жүріп жатыр, достар. Ойбай. Кеттік онда, ананы шығарайық далаға. О, қызды, нормально. Скорость деген басып тұр ғой мынада. Ой, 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 ой. Давай, мына жақта шыға ала ма? Шыға алмай ма не? Так, кстати, мына жақта гараж бар еді ғой. Е, мына сындыра салайық. Короче, мына жақтан, короче, өзі мына жақтан алып кетеді, мына жаққа қойып қояйыншы. Всё, өзі алып кетсін мына жақтан. Так, онда жаңағы қара алам дедім ғой, мә, мына жақты сындырып тастадым, е. Позор, позор, позор. Так, чё? Е, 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 не істеп жүрсің, е? Тоқта! Е, менің машинам бұл. Ейбай! Ей! Түссе машинамнан, е. Ана, тоқтата алмай жатырмын, мен, тоқтата алмай жатырмын. Е, сен жын... Ей, сендер... Сендер не істедіңдер? Мә, екі машинаны соқтыңдар ма? Машина, ё-моё. 128 алмас тұратын білесіңдер ма, е? Без обид ау. Бір айдап көрейін деп едім. Бас қатты жүреді екен ғой, ё. Малдар, не істедіңдер енді? Түс давай. Түсеу. Ё-моё, достар. Мә, мынау. Мынау не қылып жатыр, мына жителдер? Ешкім көріп тұрған жоқ па? Біраз кеш болды. Қазір мен бұлардың сазайын беру керекпін. Брат, кешірші, брат, әдейі емес, брат. Я, брат, әдейі емес, әдейі емес. Е, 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 қашпа, е. Е, сені өлтіріп тастаймын қазір, е. Не үшін айдап жүрсің вообще? На! Е, ма. Анау қашып кетті ма? Тоқта! Братан, тиіспе, ойбай. Е, қашпа, е, қаяққа қашып баратсың? Қаяқта анау? Қашпа, ей, қашам деп ойладың ба? На, ұрлықты бір қорлық екен білесің ба сен? Мә, анау не істеп жатыр? Жи, түс. Түсей. Давай, ұрлықты бір қорлық. Мә саған. Мә саған. Ух. Мә, машина. Мә. Ё-моё, мынаны жөндеу керек болды енді. О, істеп тұр, прикинь. Анау жасылды. Жоқ қылып тастады, достар, анау жасылды жоқ қылып тастады. Мен мына ауылдан көшу керекпін. Е, мына жақта ворлар көп екен, ё-моё. Ал, достар, осымен видео аяқталды. Бүгін біздер дейтін кредитка 32 алмазымызды құртып, оранжевый көлікті ғана саттық. Ал ана жительдер болса, мына астан кестеңі шығарып кетті. Эх, мынаны қараңдаршы, үйтуге бола ма, достар? Біреудің еңбегін жеуге болмайды ғой. Біреудің еңбегін жемеңіздер. Ал көріскенше, сәтті, сау болыңыздар, достар.